Аман ба, құрметті көрермен, эфирде Экономинфо студияда Дана Мырзахадыр. Баспана басты мәселе. Өткен жылды қортындылаған өңір билігі биыл тұрғын үй құрылысының қарқынын арттырмақ. Ағымдағы жылы осы бағытқа республикалық бюджеттен 3,5 миллиард, ал облыс бюджетінен 7,3 миллиард теңге қаржы қарастырылды. Аталған ақшаға облыс орталығында 63 көп қабатты арендалық тұрғын үйлердің құрылысы жүргізіледі. Атап айтқанда, облыс орталығы Түркістан қаласында 20 үй, яғни 1200 пәтер, Кентау қаласында 15 үй, Сарыағаш ауданында 13 үй, Түлкібас ауданында 7 үй, Арыс қаласында 3 үй, Жетісай ауданында 2 үй, ал Шардара ауданында 2 үй, Отырар ауданында 1 үй беру жоспарлануда. Бұдан өзге нұрлы жер бағдарламасы бойынша өткен жылдың басында 13 аудан қала әкімдіктеріне 31 екі қабатты 13,9 мың шаршы метр тұрғын үйге облыстық бюджеттен қаржы қарастырылған. Бүгінгі таңда 12 тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Қалған аудан қала әкімдіктеріндегі 19 үй 2019 жылдың бірінші жарты жылдығында пайдалануға тапсырылады. Жалпы алғанда Түркістан облысы бойынша 2019 жылы 4377 пәтер ел игілігіне тапсырылатын болады. Өткен жылы Түркістанда Түркістан акционерлік қоғамы және жеке салушы арқылы 6 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы басталған болатын. 2019 жылдың 3-ші желтоқсанында аталған нысандар толық пайдалануға тапсырылып, барлық пәтерлер 7-20-25 бағдарламасы арқылы халыққа ұсынылды. Сонымен қатар Түркістан қаласы Отырар мөлтек ауданында Түркістан жаңа қала тұрғын үй кешендеріндегі аумағы 38 гектар жер телімінде 88 көпқабатты тұрғын үй бой көтереді. Ағымдағы жылы 44 тұрғын үй пайдалануға тапсырылып, барлық пәтерлер 7-20-25 бағдарламасы арқылы берілетін болады. Жыл басы жаппай есеп қисап жүргізетін кезең. Өткен жылда қорытындылап атқарылған істердің ақпарын айту айтпаса да түсінікті. Сондай қорытындының бірі Мақтарал ауданындағы ауыл шаруашылығы. Ауданның негізгі экономикасын құрайтын бұл салада өнімнің көлемі 42 миллиард теңгеге жеткен. Оның ішінде өсімдік шаруашылығы 32,2 миллиард теңге, мал шаруашылығы 9,6 миллиард теңге, ауыл шаруашылық қызметі 278 миллион теңгені құраған. Мақтаралдық дихандар 60926 гектар жерге егісті кексе, оның 38593 гектары мақта дақылына тесілі. Аудан бойынша 96511 тонна ақ алтын жиналып, орташа өнімділік 25 центнерді құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 центнерге артық. Мақтаралдың қауын қарбызына да сұраныс артқан. Бұған дәлел маусым кезінде күн сайын 200-300-ге тарта қауын қарбыз тиелген жүк көліктері тымыды елдеріне тасымалданған. Бұдан бөлек Прибалтика, Түркия, Германия, Греция елдеріне жол тартқан. Өткен жылы мақталы өлкеде 316366 тонна бақша өнімдері де өндірілген. Айта кетейік, мақтаралдықтар күріш өсіруді де шебер меңгеріп, 9104 тонна күріш жинаған. Кезек өткен апта сөз еткен криптовалюта тақырыбында. Түсінікті болу үшін тағы айтайық, криптовалюта жаңа төлем құралы. Өзі біз білетін доллар, евро, теңге тағысын тағылардың қызметін атқарады. Мұнымен әлемнің кез келген түкпіріне ақшалай аударым, ешқандай делдалсыз жылдам төлем жасауға болады. Қызығы, бұл ақшаны көзбен көріп қолға ұстай алмаймыз. Бар болғаны толассыз қимылдап тұратын сандар, яғни электронды валюта тек интернет желісінде жұмыс істейді. Физикалық баламасы болмағандықтан бұл төлем жүйесіне сенімсіздікпен қарайтындар көп. Алайда әлемнің алдыңғы қатарлы мемлекеттері жаңалықты лезде қабылдап, заңдастырып алғандары бар. Біздің елде криптовалюта тақырыбын тіпті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылдың маусым айында өткен Астана экономикалық форумында қозғады. Әлемдік валюта құру мәселесін көтерді. Өз сөзімен келтірсек, әлемдік қаржы құрылымын өзгертетін уақыт жеткен сияқты. Халықаралық төлем бірлігін енгізу уақыты келді.
Бұл әлемдік валюталар соғысынан, спекуляциядан және сауда қатынастарындағы келіспеушіліктерден қорғайды. Валюта өзінің тұтынушыларына тән эмиссияның қарапайым механизмінен құрылуы керек. Цифрландыру және технологиялардың дамуын есеп қалсақ, әлемдік валюта криптовалюта түрінде жасалуы қажет. Демек, блокчейн технологиясына қызығушылық артуда. Бұл технологияның басты артықшылығы арада делдалдардың болмауы. Бір қызығы, біз басқа елге барсақ, сол жердің валютасын қолдануға мәжбүрміз. Өз елімізде валюталар курсын аңдып жүреміз. Ал интернет қолданушылары үшін криптовалютаны қай елде қалай қолданса да еркіндік бар. Қазіргі уақытта бүкіл әлем интернетті белсенді пайдаланғандықтан криптовалютаны да пайдалану қиындық етпейді. Бұған қарап, Қазақстан жақын мерзімде криптовалютаны заңдастырама деген заңды сұрақ туындайды. Маман жауабына жүгінсек. Но я думаю, легализация. Мен өзім криптовалюта нарығын реттеу керек деп санаймын. Себебі бүгін ол биткоин болса, ертең тағы бірдеңе шығады. Мысалы, Австралияда криптовалютаға рұқсат берді, алайда мемлекет тарапынан қадағаланып отырады. Сондықтан ұлттық банк осы саланы қадағалау қажет. Тиісті реттеу нормаларын жасау керек. Қандай компаниялар келе алады, аккредитация қандай болады. Осының бәрі заңнамада айқын болуы шарт. Қазақстан қазір бұған асығып отқан жоқ. Демек, жақын арада легализация. Ал ұлттық банктың криптовалютаға қатысты ұстанымы әлі айқын болмай отыр. Бір анығы, валюталық реттеу және валюталық бақылау туралы заң жобасында криптовалюта жайында ештеңе айтылмаған. Мұның себебін банктегілер әлем бойынша нақты ұстаным жоқтығымен түсіндіреді. Ақпараттық деректерге зер салсақ, ұлттық банк криптовалютаны ақшаның баламасы емес, қаржылық технология ретінде қарастырмақ. Көп көкейінде криптовалюта еніп кетсе, төл теңгеміз шетте қалып қоймай ма деген күдік басым. Бұл сауалға экономистер не деп жауап береді, тыңдап көрейік. МФЦА, я же говорю, международный финансовый. Меніңше әзірге теңгеге криптовалютадан келер қауіп жоқ. Біз білетінімізде Астана қалқаралық қаржы орталығы бұл мәселені түбегейлі зерттеп жатыр. Ал әзірге оның болашағы жайлы кесіп айту қиын. Бар болғаны сұраныстың өсімін сырттан бақылау ғана мүмкін болып отыр. Қорта келгенде аталған электронды ақша түрінің Қазақстан үшін пайдасы жоқ емес. Бастысы мамандар айтқандай, бұл валюта инфляцияға ұшырамайды. Қаржылық сауаттылығымыз жақсы болса, жүйенің тез қалыптасуына мүмкіндік бар. Тек мұның өзіне біраз уақыт керек. Алпауыт елдердің өзі бұл жүйені енгізу-енгізбеуді талқылап жатқанда, Қазақстанның бұған бірден өтіп кетуі екіталай, дейді мамандар. Бүгін жасаған экономикалық бағам осымен тәмәм. Аптайын алып келгенше аман сау болыңыздар.